Ассаляму алейкум. Менің аты жөнім Айна Абылаевна. Мен Нұр-Сұлтан қаласының тұрғынымын. Рой компаниясының пайщигімін. 6 баланың анасымын, көп балалы анамын, Аллаға шүкір. Менің айтайын деп отырғаным Рой компаниясы жайлы ақпарат. Рой компаниясы ашылғанына бір-ақ жыл болған жаңа компания. Біз осы жақында Рой компаниясынан үй алып отырмыз. Рой компаниясы бізге Нұр-Сұлтан қаласынан өзіміз қалаған, өзіміз таңдап, өзіміз ұнатып алған үйді сатып алып беріп отыр бізге. Біз бір жыл бұрын 2019 жылы офисқа барып, осы Рой компаниясының офисына барып, договор ашқан болатынбыз. Ай сайын 80 мың теңгеден салып отырдық, 18 миллионға. Белгіленген уақытта, уәде етілген уақытында компания бізге 18 миллион ақшаны бөліп, өзіміз қалаған үйімізді алып беріп отыр. Алғысым өте шексіз. Арген Орынғали ұлы мырзаға өте ризамын. Біздің қазақтың ішінен, мұсылмандардың ішінен осындай көпшілікке, халыққа пайдалы азаматтың шығып отырғанына, осындай компанияны ұйымдастырып, ашып, жұмысын жүргізіп отырғанына өте ризамын. Арген мырзаның анасына алғысым шексіз, Алла разы болсын дегім келеді, осындай ұлды тәрбиелеп өсірген анасына. Анасының дәрежесі бұдан да жоғарылай берсін дегім келеді, Алла разы болсын дегім келеді. Себебі көпшіліктің алғысын алып отырған, асар жолменен өстіп үйге қол жеткізуге болатындығын елге жеткізіп, осындай үлкен жұмыстарды бастамасын бастап, жұмысын жүргізіп жатқан осы коллективтің, Рой компаниясының ұжымына да алғысым шексіз. Пайщиктерге айтарым, ешқандай күмәніңіз болмасын үй алатыныңызға. Мұндай компания бізде Қазақстанда ешқашан бұрын болған емес. Енді бұдан кейін мұндай компаниялар көбейетін шығар деген үміттемін. Қарапайым халықтың жағдайы жақсара берсін. Пәтер жалдап, көшіп қонып, қиналып жүрген адамдар өздерінің жайлы, жылы үйлеріне көшіп өтіп, жақсы жағдайлары жақсара берсін дегім келеді. Осы менің айтарым. Рахмет сіздерге.